Мақтаарал ауданында 520 орындық спорт кешені ашылды. Жетіген атауымен аталған жаңа нысанның ашылуына меценант, кәсіпкер, ауыл партиясының аудандық партия жетекшісі Абзал Бексұлтан демеушілік көрсеткен. Жалпы ауыл жастарына арналған нысанның ашылу салтанатына сенатор Әли Бектаев келіп ізгі ниетін білдірді. Ұлт денсаулығы нығайтуда бұқаралық спорттың алатын орны ерекше. Бүгінде үлкен спортта биік белестерді бағындырған ұландарымыздың жеңісі жалпы халықты қанаттандыра түскені анық. Қашанда спорт дегеніміз жасампаздылықтың символы болып қала бермек. Жаратылысында табиғатпен тікелей араласып, таудан өрлікті, судан тазалықты, жерден төзімділікті, аспаннан асқақтықты мирас етіп алған халқымыз ендігі кезде жан қинамаса, тер төкпесе спортты дамымақ емес. Әрине осының негізінде қарадомалақ балаларды спортқа баулу үшін арнайы нысан ашып, жастардың болашағына өзіндік үлес қосып жүрген азаматтар да жоқ емес. Соның бірі Мақтаарал өңірінің тумасы Абзал Бексұлтан. Спорт кешенінің ашылу мақсаты осы қазіргі мынау жаңа Қазақстанда жаңа ауыл бағдарламасы бойынша мынау өсіп келатқан өскелең ұрпаққа өмір салтын, салауатты өмір салтын насихаттап, қазіргі жастар тек телефон, сонда TikTok болып кетті ғой. Соған қарап осы не шықса да ауылдан шығады деп. Мына жақсы бір сөз бар ғой қазақта. Жаңағы елге, ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден деп. Сол айтпақшы, бәріміздің осы туып кеткен табиғатымыз осы елге қызмет етсек, халыққа қызмет етсек, патриоттық сезім. Енді қазіргі таңда ауылдан не бір жақсы мықтылар шығып жатыр. Бізде соң қатарына қосып, осындай бір ауылдан осындай спорт кешенін ашуды жөн санадық. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2020 жылы жолдаған жолдауында бұқаралық спортқа дене тәрбиесіне және балаларға басымдық беру керегін сонымен қоса әр облыста әрі аудан орталықтарында спорт үйірмелерін ашу қажеттігін айтқан болатын. Қазіргі таңда Түркістан облысы көлемінде жолдауға қолдау ретінде спорт және балалардың шығармашылығын жетілдіру үшін үйірмелер ашылып жұмыс жасауда. Осылай деген облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Мақтаарал ауданындағы спорт саласының даму деңгейіне тоқталды. Бізде екі балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі бар. Олардың 2000-нан астам бала жаттығады осы Мақтаарал ауданында. Олардың бәрі заманға сай өздерінің жаттығуларын өткізіп жатыр. Қазіргі таңда енді осындай ғимараттарды соғып, қазір балалар мен қыздарымызға, спортшыларымызға болашағына үлкен көмек беріп атқан осында кәсіпкерлерге бізде арт спорт программасы бар. Мемлекеттік тапсырыс бойынша. Сол программа бойынша біздің балаларымыз, қыздарымыз осында заманауи ғимараттарда, спорт ғимараттарында жаттығу жасайды деп ойлаймын. Жобаның негізгі мақсаттарының бірі ауыл жастардың бос уақыттарын дене шынықтыруға арнап, салауатты өмір салтын насихаттау, сондай-ақ кәсіпкерлер мен меценаттарды осы іспеттес қоғамдық бастамаларға және ауылдағы әлеуметтік спорттық инфрақұрылымдарды дамытуды қолдауға үгіттеу деген сенатор іс-шара партияның жаңа Қазақстанға жаңа ауыл жобасының аясында қарастырылып отырғанын атап өтті. Бір ауыл үшін, бір ауданның орталығы үшін, бір аудан үшін бұл өте үлкен көрсеткіш деп айтуға болады. Себебі осы біздің азаматтардың күшіменен, осындағы кәсіпкерлердің күшіменен, соның ішінде ауыл партиясының мүшелерінің, осы жердегі филиалдың басшыларының бірлескен жұмыстарының арқасында осы жердегі халықпен, елмен бірлесе отырып осы бір кешенді спорт үйін ашу бұл жастар үшін, әсіресе біздің болашағымыз үшін, жалпы халқымыз үшін өте бір тарихи оқиға ғой деп есептейміз. Сондықтан біз осы Мақтаарал өңірін аралай жүріп осы сіздерге келіп осы қуаныштарыңызды бөліспеуге біз бөлісуді жөн көрдік. Себебі бұл өте үлкен тарихи оқиға деп айтуымызға болады. Жетіген спорт кешенінде жасөспірімдер және жастар бокс, дзюдо, қазақша күрес және еркін күреспен шұғылдана алады. Аталған спорт түрлерімен жаттығу үшін нысан толық қажетті құрал жабдықтармен жабдықталған. Біздің түкпірде орналасқан ауданымыз даму спорты несіне үлес қосып мына екі жігітіміз Абзал мен Жанмұхаммед екеуі үлкен мына кешен, спорт кешенін салып отыр. Мақтаарал жайлы айтып отырсыздар. Біріншіден бұрынғы олимпиада күміс иегері Мұхтархан Ділдәбек бауырымыз үшін туып өскен
Одан кейін дамып атқан біздің қазір айтқан футбол мақтарал клубы. Премьер лигада ойнап, кеше кубокта ендігі круговой дейден өтіп, қазір жақсы ойын көрсетіп отыр. Одан бөлек біздің волейболдан, баскетболдан, баскетболдың өзінде біздің жігіттер Қазақстанның құрамасында, Түркістан облыс құрамасында ойнап, Осылайша жаңа нысанның лентасы қиылды. Спорт саңлақтары мен аға бапкерлер және сенатор бас қосқан шарада жас спортшылар өз өнерлерін көрсетіп қошеметке ие болды. Алдағы уақытта түрлі спорттық шаралар өтетін нысанның ашылғанына ауыл жастары да дән риза. Мақсат Тоқсанбай, Райымбек Әмзе, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.